Аймахамбет Өтеміс. Арғымақты сақтадым. Арғымақ, сені сақтадым, құлағың сенің серек деп. Азамат, сені сақтадым, бір күніме керек деп. Жабыдан туған жаман ат шабалмайды бөжектеп. Қырдан қиқу төгілсе, Еділге таман үңілсе, арғымақтың баласы шабушы еді безектеп. Жақсыменен дос болсаң, айырылмас күні қос болсаң, басыңа қиын іс түссе, алдыңнан шығар өбектеп, жаныңа не керек деп. Жаманменен дос болсаң, айырылмас күні қос болсаң, басыңа қиын іс түссе, басқа кетер бөлектеп, қолдан берер есептеп, сыртыңнан жүрер өсектеп. Ат жігіттің майданы, қылыш жанның дәрмені, өлім хақтың пәрмені. Атақты ермен бірге өлсе, жігіттің болмас арманы. Өте шыққан қызыл гүл бұ дүниені жалғаны.